мына жылдың өзі бір күні ғой, шындап келген кезде соны ерекше құрметпен қарсы алып, осы әйел ару екен, әйел ана екен дәлелдейтін күн деген ойдамыз. Ол енді өзіміздің үйдегі анамыздың, қарындастарымыздың, апаларымыздың және де өзіміздің жұбайымыздың мейрамдары. 8 наурыз енді нәзік жандылардың ерекше мерекесі. Подарок іздеу, айналамызды қоршаған, коллективте қоршаған қыз балдардың, арулардың бір көңілден шығатындай көңілге сыйлау, сыйлық сыйлау, сонымен өзімде ассоциация бар. Енді қыздарды, аналарымызды құттықтаймыз мерекесімен. Әйелдер жандарында жалпы сыйластық, ерекше бір соларға көңіл күй сыйлайтын күнмен ерекшеленеді. 8 наурыз жалпы ол Қазақстанда емес, бұл халықаралық әйелдер мерекесі болып саналады. Сондықтан 8 наурыз ол қалай ойласақ та жалпы қыздар қауымының ол төл мерекесі деп айтуымызға болады. Бүкіл внимание барлығы сол қыз-келіншектерге, аналарға, әйелдерге бүкіл внимание бөлінетін күн. Қыз-келіншектеріміздің, апайларымыздың, аналарымыздың мерекесі бұл күн әрине ерекше күн болып аталып өтілу керек. Гүл бірінші кезекте сыйлайтын, екінші кезекте мына кітап оқып жүрсін, біліп жүрсін, үшінші кезекте жазып жүрсін деп блокнот. Гүл, құшақ гүл, тәтті торт, жақсы әдір, бренд ой. Бірінші гүл, одан кейін шоколад, осының бір зергерлік бұйым. Гүл салатын құмыра болуы, үлкен, ваза әдемі, үлкен термос, чайник, открытка таратып, шақыру келіп беріп дегендей. Торт, гүл және конфеты. Гүл, қызықты кітап, блокнот. Әрине, қолмен салған сурет болатын. Бұл бір, екінші мен өзі өлең айтам ғой негізі, табиғатым. Сол әншілікті жақсы көреді. Анама, туыстарыма арнап ән айтқан кездерім болды. Осы бір өте бір ерекше шықты, ол жанды, табиғи дауыспенен, оны ерекше қабылдады деген ойдамын. Смартфон, iPhone 13. Мен анама ең керемет сыйлық ол шу болған. Сыйлаған құнды сыйлықтардың бірі ол кітап болып табылады. Рухани азық. Гүл болса ол енді солып қалады. Сондықтан мен кітапты ең құнды сыйлық деп есептеймін. Кішкентай кезімізде шығар, сол анамызға үйді жинап деген сияқты сол. Отбасымызбен мейрамханада отырдық деп ойлаймын. Ана хорда өлең айтамыз, ағайлар болып. Аруларымыз үшін арналған. Енді үйдің үшін барлығын тұрмыстық жұмыстарды жасауға көмектесем. Сол 8 наурыздың қалған күндер көмектесем. Жоқ, ешқандай реніш жоқ. 7 мамыр, 23 ақпан ол кеңес үкіметі кезінде болды. 7 мамыр ол біз тәуелсіздік алғаннан кейінгі уақытта болған. Біз ер азаматтар еш уақытта да ондай мәселеге ренжімейміз. Әйел заттары бақытты болса, ер адамдар тоже ренжімейді деп ойлаймын. Жоқ, ренжімеймін. Қалыпты қабылдаймын, одан ештеңесі жоқ. Ешқандай реніш жоқ. Ең бастысы мына әйел адамдар риза болса болды жа. Аруларымыз болмаса енді өмірдің де мәні болмайды ғой. Сондықтан сол аруларды сыйлап өту керек деп ойлаймын. Сондықтан әйелдер қауымы ең біріншіден соларға көтеріңкі көңілі болу керек. Солар жарқын жүзді үнемі күлімсіреп жүру керек деп ойлаймын. Сондықтан әйелдер қауым мерекесі қашанда бірінші деңгейде, бірінші кезекте тұру міндетті деп ойлаймын. Барымша әркім өзінің стилінде, әркім өзінің форматында өткізеді ғой. Менің жеке өзімнің позициям бойынша бұл мейрамда есте қалатындай болып жасауға болады. Жоқ, ренжімеймін. Реніш жоқ. Өкпе жоқ, кілең бауыр бізде. Университет басшылығын бастап отқан ең біріншіден ректорымыз, басқарма төрағасы Лаура Чапаева бастаған әйелдер қауымына келе жатқан 8 наурыз мерекесімен құттықтаймын. Дендеріне мықты денсаулық тілеймін. Ұзақ өмір, отбасылық бақыт тілеймін.
жұмыстарыңызға үлкен береке тілеймін. Денсаулықтар мықты болсын, ақшалар көп болсын. Университетімізді құлпыртып, жұмыстарыңызда табыс, еңбектеріне жеміс тілеймін. Әйел бақыт тілеймін. Дендеріңіз аман болсын. Төл мерекелеріңіз құтты болсын. Осы көктемнің күніндей жадырап жүрегіңізді бәріңіз жақсы көремін. Көктемнің шуағындай болып, жарқырап, әрқашанда жүре беріңізге тілектеспін. Үнемі қандай сұлулықта, Алланың берген, табиғаттың берген сұлулығында болып жүре беріңіздер. Сіздерге тек жақсылық қана тілеймін. Аман болыңыздар. Барлықтарыңызға мерекелеріңіз құтты болсын. Саламатсыздар ма? Олай бастамай айта берейін ба? бір деп қоясың ғой. Сен тұра тұра. Жүріп отырмыз записсын. Болды ма? Қоя бер сұрақ. Біз екінші жартымызға телевидениеға көп шықпай бердім ғой. Наурыз халықаралық әйелдер күні, халықаралық әйелдер күні. Ол енді Не берсем болады? Тата ойланып алайын, үзіп тастайсың ғой, Қазір түсіндіре тұр.